Елімізде күніне орта есеппен 100 мың адам коронавирусқа қарсы вакцина салдыртып жатыр. Екпе алғандар саны күн сайын өсіп келеді. Алғашқылардың бірі болып, екпенің толы курсынан өткен мекемелердің бірі Петропавл қаласындағы 25-ші орта мектеп. Бұл мектепте 600-ге тарта бала білім алады. Директор Сәуле Тұрсынова бірінші болып коронавирусқа қарсы екпе алып көпкі үлгі көрсеткен. Ұжымдағы 100 адам мамыр айындағы вакцинаның екі компонентінде қабылдап үлгеріпті. Менің денсаулығым, ол қоғамның денсаулығы, қоғамның әр мүшесі осы вакцинаның дұрыс саясат екенін түсінсе, мына індеттен тезірек шығып, әргім 100% жұмыс істей алады деп ойлаймын. Шешу жолы осы болатын болса, қолдауымыз керек. Атырау облысының тұрғындарда жаппай вакцина алуда әсіресе жылжымалы бекеттер сұранысқа ие. Өңірде мұндай 10 медициналық пункт жұмыс істеп тұр. Ал Қостанай облысында ақпан айынан бастап бірінші компонент 173 мың адамға егілсе, екіншісін салдырғандар 200 мыңнан асады. Облыс аумағында 181 вакцина пункті жұмыс істеп тұр. Екпе де жеткілікті. Маусым айының соңынан өңірде вирус жұқтырғандар көбейді. Соның салдарынан облыс қызыл аймақта. Пошел рост заболеваемости. Бүгінде біздің өңірде коронавирус инфекциясын жұқтыру жағдайы күрт артты. Емделушілер арасында жастардың үлесі басып, және бұл дертті науқастар өте ауыр өткізіп жатыр. Індетті жұқтырғандардың бәрі вакцина алмаған адамдар. Сондықтан коронавирусты жеңудің жалғыз жолы екпе екенін маман ретінде сіздерге ескерткім келеді. Шығыс Қазақстанда екпе салдырғандар саны 360 мыңнан асты. Мамандардың айтуынша сұраныс күрт артқан. Қазір қала ішінде 4 мобильді медициналық пункт бар. Облыс тұрғындары емдеу мекемелеріне де көптеп келіп жатыр. Бірінші пайдасы адам өз өмірін қорғайды. Екінші пайдасы адам өзінің жанындағы әкесін, шешесін, туыстарын қорғайды. Өйткені ол ауырса бір жанұяда бір адам ауырса, бәрі ауырады одан кейін. Ұқтыңыз ба? Ал үлкендеу адамдар одан да қиын ауырады. Адамзат баласы бірнеше пандемияны басынан өткерді. Бубон обасы әлем шежіресінде тіркелген алғашқы эпидемия. Ал қара өлім індеті кей елдердегі халықтың жартысына жуығының өмірін жалмаған. Соның бәрін адамзат баласы екпенің арқасында жеңді. Демек, бұл жолғы дерттің де жалғыз емі екпе екенін ескерген абзал. Елмира Каленова аймақтағы әріптестердің көмегімен Қазақстан ұлттық арнасы.